Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легінен Гауһар Мұса, Суырда ауданында Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен бүгін көретіндеріңіз. Патриотизмді нақты іспен дәлелдеу керек. Мемлекет басшысы елордада аумақтық әскери міндетті азаматтармен кездесіп, ризашылығын білдірді. Отанымыз үшін қызмет етеміз деп осындай ұранмен келіп отырсыздар. Сондықтан баршаңызға алғысымды айтамын. Төтенше жағдай шаруалар жұмысына тежеу емес. Жетісулық диқандар жұмысын жеңілдету үшін жасыл дәліз ұйымдастырылды. Өтіп жатыр. Оларға ешқандай бөгет болып жатқан жоқ. Жаңағы мен айтқандағындай сәйкестік құжаттарын тексереміз. Жұмадан жұмаға Ескелді ауданына да жетті. Қайырымдылық шарасы аясында Алдабергенов ауылында көмекке мұқтаж азаматтарға азық түлік үлестірілді. Біз сияқты адамдарға көмектесіп жатқанына рахмет айтамын. Патриотизм ұғымын нақты іспен дәлелдеу керек. Аяқ қолсыз келген жаумен алысқан сәтте елді ерлер қорғайды. Осылай деген бас қолбасшы елордада әскери қызметін өтеуге міндетті азаматтарға ризашылығын жеткізді. Халқымыздың бұл уақытша қиындықты бірлікпен еңсеретініне сенім білдірді. Қасым Жомарт Тоқаев аумақ әскерилерімен қаланың төтенше қызмет жағдайының жай жапсарымен танысты. Қорғаныс министрі бас қолбасшыға пандемияға қарсы күресте әскерилердің техникалық және жауынгерлік жабдықталуы туралы баяндады. Нұрлан Ермекбаевтың айтуынша, төтенше жағдай кезінде азаматтық қорғаныс пен аймақтың тыныштығына жауап беретін аумақтық әскерлер саны 70 мыңға дейін жеткен. Олардың басты міндеттері мен мақсаттары аумақ шеңберінде аумақтың мүдделеріне халықты және маңызды инфрақұрылымдық басқа да объектілерді қорғау. Азаматтық қорғаныс шараларды жүргізу, гражданская оборона және диверсияға қарсы іс-шараларды жүргізу. Дезинфекция жұмыстары қазір маңызды мәселе. Сондықтан президент бірінші кезектегі шараға баса мән беру керектігін тапсырды. Вирус деген, індет деген ол өте қауіпті үрдіс. Сондықтан дезинфекция болмаса, ешқандай оның нәтиже болмайды. Дезинфекцияны кеңірек жасау керек, әсіресе ірі қалаларда. Қала тұрғындарын азық-түлікпен қамтамасыз ету, медициналық құралдарды жеткізу және қосымша аурухана салу бұл жайындағы жұмыс барысын елорда әкімі баяндады. Айтуынша, қазірдің өзінде 400 адам қаланы күнде зарарсыздандырады. 22 мың тонна азық-түлік кірді. Одан басқа 30 мың тоннадан астам қалаға қажетті тауарлар кірді. Оның ішінде медициналық тауарлар да бар. Қалған 38-і олар блокпостта тұр. Полицияға және акиматтың сонымен әскерлерге көмектесіп жатыр. Сонымен бірге, жаңа өзіңіз бізге тапсырма бергенде, осы 100-дің ішіндегі 30-ы дезинфекциямен айналысып жатыр. Біз осы күнге дейін 2 рет ауқымды дезинфекцияны жасадық. Осы аптада 3-ші рет ауқымды дезинфекцияны біз жалғастыратын боламыз. Төтенше жағдайда дәрігерлер дәрменсіз тасада қалмауы тиіс. Осы ретте мемлекет басшысы елордадағы медицина қызметкерлерінің жағдайын назардан тыс қалдырған жоқ. Медиктердің жағдайы қалай болып жатыр? Премиялармен қамтамасыз етілді ме? Құрметті Қасым Жомарт, сіздің жарлығыңызға сәйкес премиямен алғашқы 3 категория, бұлар стационарда жұмыс жасап жатқандар, карантинный стационарда олар алды бірінші алғашқы премияларын. Сосын екінші категориядағылар, оларда жаңағы алдыңғы шепте жүрген азаматтар, үшіншісі жаңағы жедел жәрдем және соған көмекші ретінде жаңағы төменгі деңгейдегі көмекші азаматтардың барлығы алып жатыр. Жұқпалы аурулар емханасы сапалы салынуы керек. Сәуірдің басында басталған құрылыс барысын президент өзі қадағалайтынын жеткізді. Біз ана барып бұл емхананы көруіміз керек. Бұл қандай емхана болады? Құрылыс қазір қарқынды жүріп жатыр. Жедел түрде салынып жатыр ғой бұл емхана. Екі аптаның ішінде дайын болады. Содан кейін ана бұл емхананың сапасына көңіл аударуымыз керек. Қазіргі таңда емес, келешекте пайдаланамыз ғой. Ұлттық қордағы қаражат көптің қажетіне жұмсалып жатыр. Кездесуде жұрт үшін жасалып жатқан жәрдемақы, көмектер жайы да сөз болды. Қарапайым халыққа көмек көрсетіп жатырмыз. Бюджеттен, ұлттық қордан қыруар ақша бөліп жатырмыз. Ең алдымен біздің алдымызда тұрған мақсатымыз қарапайым халыққа қолдау көрсету. Халықсыз ешқандай экономика болмайды. Сондықтан патриотизм деген бұл ұғымды, қасиетті ұғымды
нақты іспен дәлелдеу керек. Елдің күші бірлікте, әсіресе қазіргідей сындарлы сәтте бірге болу ұранға айналуы тиіс дейді президент. Отанымыз үшін қызмет етеміз деп осындай ұранмен келіп отырсыздар. Сондықтан баршаңызға алғысымды айтамын шын жүректен. Енді қазіргі жағдайымыз белгілі, өте қиын, күрделі, бірақ дегенмен бәріміз бір ұлт болып, бір халық болып осы қиындықтарды жеңіп еңсереміз, ешқандай күмәнім жоқ. Әзиза Ғазиязқызы, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Нұрсұлтан. Хабарымызды жалғастырамыз. Азық-түлік бағасын шектен тыс өсіруге жол берілмеу керек. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр барлық облысқа осындай тапсырма берді. Әсіресе халық күнделікті тұтынатын әлеуметтік маңызы бар тауарларды бақылауға алуды міндеттеді. Республика бойынша 9 өнімнің шекті құны бекітілген. Алайда оған қарамастан бірқатар өңірде бағаның өскені байқалады. Қазіргі таңда елдегі тұрақтандыру қорларында азық жеткілікті. Сондықтан қымбатшылыққа негіз жоқ, деді Асқар Мамин. Енді облыс жаңалықтарына тоқталсақ, төтенше жағда елдегі шаруалар жұмысына еш кедергі емес. Қазір Алматы облысында 80%-дан астам алқап егіс жұмыстарына дайын. Диқаншылар карантин кезінде блоқ бекеттерден қиындықсыз өте алады. Көктемнің бір күні жылға азық, дала жұмыстары ыңғайлы күн кезек күтіп тұрмайтыны бәрімізге белгілі. Қазір жауапты науқанның дәл қызған шағы. Құрал саймандарын сайлап қамданған диқаншылар күні-түні егін басында жүр. Бірі көксулық Таяр Зейнелев. Игілігінде 300 гектардан аса жері бар. Бүгінде соның 100 гектарын жыртып, егіске әзірлеп қойды. Жер телімдері екі ауданның аумағында орналасқандықтан күнделікті блок бекеттерден қатынап жүр. У нас сейчас идет Ертеңнен бастап қызылша егуді бастаймыз. 40 гектарды жоспарлап отырмыз. Ауданнан тікелей қатынап күнделікті келіп кетіп жүреміз. Басында блок бекеттердегі кептеліс, өту жағы біраз мәселе болған еді. Қазір жеңілдетілді. Қатты қуанып жатырмыз. Бұл бізге үлкен көмек. Не ексең соны орасың деген. Сол үшінде қазір тоқтап тұруға уақыт жоқ. Алматы Өскемен тасжолындағы санитарлық бекет, Көксу Ескелді ауданы шаруаларының басым бөлігі осы жерден қатынайды. Кешелі бері қос аралықта 60-тан аса жүк көлігі өтіпті. Көктемгі жұмысқа жұмылдырылған жұмысшылардың әрқайсысы рұқсат қағаздары бойынша тексеріліп жіберіліп жатыр. Ен шаруа қожалығы термин айналысамыз. Ен құнасыз, ен терістіп, ен бастауға болады енді. Күнде өттіреміз, кедергі жоқ, бәрі жақсы, бәрі. Карантин режимінде облыста шаруаларға арнап жасыл дәліз ұйымдастырылды. Ол бойынша бекетке келген шаруашылық техникасы, құрылыс заттарын тасымалдаушылар еш қиындықсыз кіріп шыға алады. Тек талап етілетіні төлқұжат пен шаруашылық иесін растайтын анықтама. Ал анықтама қожалық жетекшісіне ғана беріледі. Оны өз аудан, ауылындағы әкімдіктерден ала алады. Қалған жұмысшылардан ешқандай құжат талап етілмейді. Өтіп жатыр. Оларға ешқандай бөгет болып жатқан жоқ. Жаңағы мен айтқандағындай сәйкестік құжаттарын тексереміз және ары қарай шаруашылық қожалықтарына жіберіледі. Көксу ауданы бойынша 3 мобильді бекет орналасқан. Ол біздің Алматы Өскемен тас жолындағы жаңағы Ескелді ауданы мен Көксу ауданы шекарасында және Қаратал ауданы мен Көксу ауданының шекарасында. Бұдан бөлек науқан кезінде жанар жағармай мен тұқыммен қамту ісі де іркіліксіз жүріп жатыр. Биыл бұл бағытта жетісулық диқаншыларға 19 мың тонна сұйық отын бөлініпті. Әр литрі шаруаларға 165 теңгеден саудалануда. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, жетісу арнасы, Көксу ауданынан. Талдықорғанда бүгіннен бастап қоғамдық көліктер қызметін уақытша тоқтатады. Қала ішіндегі 26 бағытта қатынайтын автобустар қозғалысына 1 мамырға дейін шектеу қойылады. Мемлекеттік бас санитар дәрігерінің қаулысына сәйкес көшедегі артық жүріс-тұрыс қатаң бақылауға алынады. Сонымен қатар жеке көлікпен жүруге тыйым салынады. Жұмыста жүрген қызметкерлердің барып келуін жұмыс беруші мекеме өзі қамтамасыз етеді. Сондай-ақ екінші деңгейлі банктер де онлайн қызмет көрсетуге көшеді. Екінші деңгейлік банктердің жұмысы онлайн режиміне көшеді. Олар жаңағы клиенттермен енді жұмыс жасамайды. Тек қана сол жаңа клиенттерге онлайн режимінде жұмыс жасап, үйіне дейін жаңағы сол карточкаларын басқа да сервистік жұмыстарын атқарады. Барлық Талдықорған қаласының тұрғындарына айтатынымын, осы шараларға түсіністікпен қарауларыңызды өтінемін.
жұмадан жұмаға қайрымдылық акциясы Ескелді ауданына да жетті. Алдабергенов ауылында жағдайы төмен көп балалы және жалғыз басты отбасыларға қажетті азық-түлік таратылды. Бұл ауыл мешіті бас имамының бастамасымен ұйымдастырылған іс. Садақадан жиналған қаражатпен кәсіпкерлер көмегімен 50 отбасы қамтылды. Қырлғаш Болтаева екі қызынан 5 жиен сүйіп отырған әже. Бір жиені мүмкіндігі шектеулі. Даун ауруымен ауырады. Қазір соған қарайласып отыр. Акция ұйымдастырушылары шараны осы үйден бастады. Зейнеткерге ең қажетті азық-түлік пакетін табыстады. Үш жылдан бері қаратай бізге көмектесіп, осындай продуктасыменен әкеп көмектесіп атыр. Бұл кісілерге мыңда бір алғысымды айтам. Елдегі төтенше жағдаймен облыстағы карантин халықтың ауызбірлігін нығайтты. Ауыл аймақ тұрғындары бір-біріне көмектесіп, қажетті заттарды алып беруге қол созып жатыр. Алдаберген фаулында да бұл игісті мешіт өкілдері де жалғастырды. Олардың айтуынша, жұмадан жұмаға қайырымдылық шарасына барлық ауыл тұрғындары атсалысқан. Әрбір жұмада істеген ізгі амалдар ол екеселеніп, 10 есеге дейінгі болатын сауапты амалдар болады екен. Ізгі шараға мешітке түскен жалпы садақа демеушілігімен берген жігіттеріміздің, жамағаттарымыздың, мешіт жамағаттарының арқасында осы ізгі шара жүріп жатыр. Жалпы Алдабергенов ауылында 5000-нан аса тұрғын бар. 30-ға жоқ көмекке мұқтаж отбасы тұрады. Ұйымдастырушылар бұл игі бастаманы Рамазан айында да жалғастырмақ ниетте. Акция атауы Рамазаннан Рамазанға деп аталмақ. Осы ретте олар ауылдағы жомарт жандарды қайырымдылық жасауға шақырды. Мадина Берікқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Ескелді ауданынан. Сондай-ақ Ескелді ауданындағы мешіт өкілдерінен бөлек ветеринария бөлімі мамандары да бір күндік жалақыларын қайырымдылыққа жұмсады. Олар республикалық «Біз біргеміз» челлендж аясында Қарабұлақтағы көмекке мұқтаж 20 отбасына азық-түлік таратты. Қорапта тұрмысқа қажетті заттар да бар. Ұйымдастырушылар мұндай кезеңде халықтың бір-бірін қолдауы маңызды екенін атап өтті. Елде жарияланған төтенше жағдай бекер емес деп баршаны сақтық шараларын сақтауға шақырды. Ал тұрғындар мал шаруашылығы мамандарына алғыстарын айтып, істеріне сәттілік тіледі. Айта кетейік, мұндай қайырымдылық шарасына облыстық ветеринария басқармасының барлығы жұмылдырылған. Мұнан бөлек олар қазір қала аудандарды дезинфекциялау жұмыстары Облыс аумағындағы 9 блокпостыда 135 ветеринария мамандары дезинфекция шараларын жүргізуде. Қазіргі уақытқа дейін 182 мың автокөлік залалсыздандырылды өтті, яғни 382 мың квадратный метр жерге дезинфекция шаралары өткізілді. Облыс еріктілері ерлеп тұр. Жыл басынан көмекке мұқтаж 7501 отбасын азық-түлікпен қамтамасыз етті. Жалпы қазір өңірде 1771 волонтер жұмыс істейді. Мамандардың айтуынша, олар төтенше жағдай жарияланғаннан бері бірнеше қайырымдылық акциясын өткізген. Таяуда тағы бір игі іс ұйымдастырды. Аймақтағы блок-бекет қызметкерлеріне ыстық тамақ жеткізді. Еріктілер ең алдымен Алматыға шыға берістегі бекет қызметкерлеріне асауқат жеткізді. Тегін түрде. Мұнда әртүрлі саладан 15 маман жұмыс істеп жатыр. Алматыдан келе жаса, Алматы, Астана дегенімізде карантинді үлкен көрсеткіші бар қалалардан кеп жатса, біз олар толық жөнімен жазамыз. Жақын арада шетелге шыққан жоқ па, ауырған адаммен контактіде болған жоқ па, қай жерден келеді, қай жерге барады, соның толық адресін. Соны телефон номерін қай жерде прописна бәрін жазамыз. Бекет қызметкерлері қазір көлік қатынас азайғанын айтады. Қалаға кіріп шығатындар саны да саябырсыған. Бұрындары тәулігіне кемінде 10 мыңнан аса көлік қатынасы, қазір 3 мыңға жуық автокөлік өтеді. Мұның өзі халықтың санитарлық шара талаптарын сақтағаны дейді. Тәртіпке көшті, шынымен көптеген машиналар қайтарылып отыр. Шынымен де халық түсініп жатыр ғой енді. Жалпы жастар саясаты мәселелер басқармасының еріктілері бүгінгі күнге дейін 936 қайырымдылық шарасын өткізіпті. Оның ішіне дезинфекциялық жұмыстарға атсалысу, медициналық антисептик, жеке гигиеналық заттар тарату, азық-түлік жеткізу сынды жұмыстар кіреді. Сондай-ақ волонтерлар 46 мың қорғаныш маскасын тігіп тегін таратқан. Жетісу өлкесіндегі беделді жәндегі жас кәсіпкерлердің қолдауымен іске асып жатыр.
бұның басты мақсаты жандай мейірімділік көрсету, осындай мұқтаж адамдарға көмек қолдау көрсету болып табылады. Ал енді бүгінгі біздің жаңа бекетке келіп отырғанымыз, біз бұл жақтағы күн-түн жұмыс істеп жатқан аға буын әпкелерімізге барлықтарына қолдау көрсету. Олар осы жерде барлық осы қалаға және басқа жерлерге осы вирустың таралмауына үлкен бір жұмыс атқарып отыр. Рахат Рахымжанов, Әсет Дүйсенбек, Жетісу арнасы. Кіргөтеру спортынан 6 мәрте әлем чемпионы Жұмахан Күзбаев үйде отырбақ жаттығу жасайды. Спортшы бабын жоғалтпау үшін дайындықты үзбейді екен. Ардагерлер арасында 2 рет әлем рекордын орнатқан зілтемірші карантин кезінде тәртіпке бағыну әр адамның міндеті деп санайды. Жұмахан Күзбаевтың жасы 62-де, әйтсе де кір тасын ұршықша ереді. Ардагер спортшы аптасына 2 рет 2 уақыттан дайындалады. Мақсаты карантин кезінде бос жатпай шеберлігін шыңдап, біліктілігін арттыру. Айта кетейік, Жұмахан аға Ресейде өткен әлем біріншілігінде 1 сағатта 24 келі кір тасын 1300 рет көтеріп, әлем рекордын орнатты. Артынша салмағы 32 келі тартатын зілбатпанды 1 минутта 50 рет еңсерген алғашқы адам атанды. Әзірге оның бұл нәтижесін дүниежүзінде қайталаған жан жоқ. Осы 2018 жылы Латвияның Даугавпилс қаласында осы ұзарқылан түрінен осы 2016 келіні 107 рет көтеріп, 10 минуттың ішінде 107 рет көтеріп, әлем чемпионы болып келген. Жұмахан Күзбаев биыл көктемде Петропавл қаласында Қазақстан чемпионатына қатысуды жоспарлаған. Онан соң оңтүстік Кореяда жалауы желбірейтін әлем чемпионатында ел намысын қорғамақ болған. Алайда қауіпті індетке байланысты бұл жарыстар кейінге қалды. Дегенмен де жаттығу жасау спортшы үшін аса маңызды дейді өзінің шебері. Серпе көтеру, жұлқа көтеру, ұзарылтқан түрі деген жаттығуларды жасап жатырмын. Карантин біткеннен кейін жаңағы шетелге шығып қазағымыздың көк туын тағы көкке көтеріп, қазағымыздың киімін шырқатып, әлі жақсы күндер алда деп ойлаймын. Жұмахан Күзбаев онлайн жүйесі арқылы шеберлік сабағын өткізуді де жоспарлап қойыпты. Сонымен қатар ізбасар дайындауды да мақсат етіп отыр. Ол қазір немересін кіргөтеру спортына баулып жатыр. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.